Саламатсыздар ма? Бүгінгі біздің әдіс-тәсіліміз шаштараз мамандығы бойынша. Балалар бұл әдіс арқылы шашты тарап және оны өріп, әртүрлі сәндеп, шаштараз мамандығын толық түсініп өтеді. Балабақша нағыз дамыған орта, жан-жақты дамыған орта. Балаларға түрлі әдіс-тәсілдерді үйретеді. Балабақшада көптеген мәліметтерді балалар өз бойларына сіңіріп өседі. Бұл әдіс-тәсіл арқылы біз шаштараз мамандығын толық түсіндіре аламыз және оны баланы дамытамыз және дұрыс тәрбиелей аламыз. Осы менің каналымда балабақшаға арналған түрлі әдіс-тәсілдер түрлері көп. Қолданып және осы каналыма тіркеліп, комментарий қалдырып кетіңіздер. Жүрекшені баса отырып.